Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін 9 қазан 2022 жыл. Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданы Бәйдібек би бұрынғы Маловодный ауылының мал базары. Жылқы бағасымен танысып отырайық. Менің жеке номерім керек болса, жоғарыда көрсетілген номерге хабарлассаңыздар болады. Бие 6 жасар. Бағасы 1 200 000. Тазаған дейді. Сенің атыңа ұқсайды, сен ұзын еді ғой, Сақалар қормыз, бірақ бойы мынаған жетпейді. Сенікі де биік сияқты еді. Оны айта алмаймын. Мына ат па, пішпе? Бағасы қанша? 480. 5 жасар, 6 жасар ат. Құтырып тұр, семіз айғыр. Бағасы қанша болады аға? 550 сұрап. 550 сұрап тұр. Телефон номеріңізді айтып жібересіз бе? Жаздым. 8 37 37 39 34 220. 39 34 221. Қай ауылдан? Тескенсу ауылы. Сіздердікі ме биелер? Қанша бағасы? 600 деп кесіп беремін. Қай ауылдан? Қай ауыл? Алқол Абайдан. Бетеді апарып сойды. Одан кейін ертең. Еркек тай ма? Бағасы? 380 мың. Келісіп береміз дейді. Телефон. Пішпе ма? Қанша жасар? Бағасы? Бағасы 800. Жорға, жүріс? Жүрісі бар, қысқа қатты, сергек. Номер айтып жібересіз бе? 8 705 705 505 505 00 00 39. 39. Мынау да пішпе дөнен. Бағасы қанша аға? 600. 600 мың. Еті жақсы екен. Ата жігіт жақсырақ тартып қой. Саудасы бар ғой, саудасы. Саудасы бар. Телефоныңызды айтып қойыңыз. 705 8 705 900 900 88 49. 88 49. Ассалаумағалейкум. Құнан ғой, бағасы қанша? 380. Құнан бағасы 380. Бағасы қанша? 600. Қанша жасар? 7 жасар. Айғыр, ә? Артыңыздағы пішпе ма? Бұл қанша жасар? 8 жасар. Мынау ше? Байтал. Байтал. Бағасы? 500. Көк айғыр. Жуас. 9 деген таңбасы бар екен. Бағасы қанша айғырдың? 700 сұрап тұр. Ассалаумағалейкум. Апачи ма? Алатай. Еркек ұрғашы? Еркек екен. Бағасы? 350. Мынау құнан ба? Тай ма? Бағасы тоже 350 ма? Откорм. Қанша болып тұрғандарына? Бір айдан асып, жем жеп тұрғандарына. Телефон номер айтасыз ба? 778 778 599 599 91 88 91 88. Міне құлан өтіп жатыр. Құланның қарағынан өтті. Сауда қызу жүріп жатыр. Мінгі ат. Жасы қаншада? 5-те екен жасы. Жорға жүріскер. Жүрісі бар екен. Жол жорғасы бар ма? Ha, жоқ екен, жорғасы жоқ екен. Бағасы? 550 мың. Телефон номеріңізді айтасыз ба? Жатқа білсеңіз айтыңыз, білмесеңіз қажет емес. Пішпе ма? Дос? Айғыр ма? Қанша жасар? Ау? Құнан. Бағасы? 430? 430 сұрап тұрмын дейді. Келсіз. Аяқ қол сау. Телефон номер? 37 342 80 81. Қанша мынау? А? Ұрғашы ма? Байтал, е? Бағасы қанша? Телефон номер айтасыздар ма? 702 333 95 03. Байтал ма? Дөнежін. Қанша дедіңіз? Жасы, не, бағасы? 400 сұрап тұр. Телефон номер айтасыз ба? 708 тағы да 708 12 93. Ассалаумағалейкум. Бағасы қанша биенің? Құнан ба? 420 сұрап тұр екен. Ассалаумағалейкум аға. Пішпе ма аға? Пішпе ма? Қанша жас? 6 жасар. Бағасы? 700. Номеріңізді айтасыз ба? Телефон номер? Телефон номеріңізді айтасыз ба деймін? Номеріңізді айта беріңіз. Мен жазып алдым. Қазір мен ары айланып келейін. Капы бар ғой, Жұлдыз кафенің жанында стройка бар. Мәмет деген. Ана Жұлдыз базар, мал соятын базарда. Ассалаумағалейкум. Қанша туған? Қанша туған? Байтал ма тумаған? Тумаған байтал. Сүйегір екен. Бағасы? 460. Ассалаумағалейкум. Қанша бағасы айғырдың? 600. 600. Қанша жасар? 6 жасар. Номер айтасыз ба? 8771 544 17 77. Екі байтал 430-дан. Дөнежін байтал. Мынау айғыр ма? 700. Бұл айғыр. Қанша жасар? 7 жасар айғыр. Бағасы 700 мың деп тұр. Келісім бар. Жуас па? Жуас мінгі. Номерларыңызды айтып жібересіздер ма? 8 707 524 12 88. Дөненің бағасы қанша? 450. Жаңағы екі кісі бірге ғой. Ырғашы тай. Бойы биік, аяқ қолы жіңішке. Бағасы неше? 420 дейді. Қанша деп тұр екен? Саудаласып отыр екен. Бөгет болмайын. Қанша бағасы? 450-ге болады. 450 дейді. Байтал. Байталдың бағасы қанша дедің? 450. Мотоңға бармайсың ба енді? Жүр, барып келейік. Новый мото келейік. Чико Қазақстан мотосы келейік. Одан кейін еркек тай бар. Еркек тай жорға дейді. Бағасы 300 мың. Телефоныңызды айтып жібересіз бе? 8 707 707 389 389 90 90 90 90. Хабарласыңыздар, келісім бар. Еркек құнандар. Құнандар ма? Иә, иә. Бағалар қаншадан аға? 400-ден. Екі елі кемінде бар дейді. Бордақлар. 400-ден. 400-ден. Кемі бар. Аха. Бие 550. Бие 550. Кемі бар. Келісеміз дейді. Қай ауылдан? Қорам ауылынан. Қорам ауыл, Еңбекші Қазақ ауданы. Телефон номер айтасыз ба аға? 8 747 747 14 14 13 13 102. 102. Тай. Мынау да тай, биіктеу екен екінші тайы. Жорға, жүріс. Чабыс, жүріс бар. Чабысы бар екен, жүрісі бар екен. Бағасы? Бағасы қанша? 350 дейді. Сенің тайыңшы? 300 дейді. Телефон номер айтып жіберіңдер. Телефон номерін айтып жібер. 747 863 85 50. Биенің бағасы қанша? 600 мың. Қанша жасар? 8 жасар. Мынау сатыла ма? Номер айтып жібересің бе? 8 700 228 25 57. Биенің жасы қаншада? Биенің жасы қаншада? 8 жасар бие. Биыл қысырға алып, былтырғы құлыны осы күнге дейін емген екен. Құлыны биік. Еркек құлыны? Бағасы бірге 650 мың. Мартта құнанға шығады дейді тайы. Тайы биесінен биік болып тұр. Тайы бөлінсе қанша болады бағасы? 280 мың болады дейді. Тайы жуас па? Үйірден бірге жүр ғой, ә? Ассалаумағалейкум. Неден көріп жүрмесек болады, биемізді. Биеңізді көресіз. Қанша жасар? Реклама жасап жүр, 7 жасар. 7 жасар. Өз арбаға шегіледі, өз. Арбаға шегіледі, өз саулады. Жорғашы? Жорғасы бар ма? Жорға жоқ. Жорға жоқ, жүріскер дейді. Бағасы 700 дейді. Жасына қарай баға береді. Дөнежін байтал. Бағасы қанша? 550. Бордақы, е? Телефон номер? 807 807 177 13 73. Саудасы бар, хабарласыңыздар. Қаншадан бағалары? Қаншадан? 350-ден. Көбісі еркек екен. Қара қойды.